Хаяр өдөр шаса жатсан ба? Яар. Сәлем-сәлем, достар! Эфирде Балатайн! Сіздермен бірге мен Іңкәр, қасымда жан құрбым Айару бар. Сәлем-сәлем! Бүгін Балатайнда жаңа спорт түрмен танысамыз. Айару, қандай спорт? Мұздың үстінде сырғанауды үйренеміз. Дәл солай, Айару осы спортқа қатысып жүргеніне бір жыл болды. Я, бір жыл бұрын осы үйірмеге жазылғанмын. Қазір мұздың үстінде еркін сырғана аламын. Жарайсың, Айару. Айару мен жаттықтырушысы бүгін бізге мұздың үстінде сырғанауды үйретеді. Үйретеміз. Сәлеметсіз, Айару апай. Сәлем, Айару. Таныс болыңыз, Іңкәр менің құрбым. Сәлеметсіз бе, апай. Сәлем, Іңкәр. Танысқаныма қуаныштымын. Мен Айаруның жаттықтырушысымын. Есімім Мажар. Апай, көрермендерге сәлем жолдап қойыңыз. Сәлем, балақайлар. Ажар апай, менің достарыма мәнерлеп сырғанауды үйретесің ғой. Әрине үйретемін. Сондықтан экраннан алыстамаңдар. Ал мен болсам, жақсылап тамашалайын. Мәнерлеп сырғанауда спортшы конькимен сырғанап, музыка сазына сәйкес әсем қимыл жасайды. Бірақ алдымен аяқты қыздырып, жаттығу жасау керек. Мәнерлеп сырғанаушы үшін икемділікпен тәртіп бірінші орында. Мәнерлеп сырғанауда қозғалыс жылдам немесе баяу орындалады. Бұл спорт түрі қиын, әрі жарақат алу қаупі бар. Дегенмен, әсемділікпен ептілік жарасқан ең әдемі спорттың бірі. Бес сияқты мәнерлеп сырғанау шеберлікпен бірге үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Негізі мұздың үстінде жаттығу жасаған екі есе қиын. Құлап кетем деп қорқасың. Ажар апай, мәнерлеп сырғанауды неше жасыңыздан бастадыңыз? Мен мәнерлеп сырғанаумен 4 жасымнан бастап айналысамын. Ал қазір неше десіз? Қазір 19-дамын. 15, 14, 15. Сонда 15 жыл бойы осы спортпен айналысып жүрсіз бе? Иә. Бала кезіңізде кім болуды армандадыңыз? Бала кезімде жаттықтырушы болуды армандадым. Мәнерлеп сырғанауды басқаларға да үйреткім келді. Тамаша, үлкендерге үйрету ұнай ма, әлде балаларға ма? Негізі балаларға үйреткен көбірек ұнайды. Мәнерлеп сырғанау балалар үшін ерекше спорт түрі. Денсаулығымызға, иммунитетімізге өте пайдалы. 15 жылда қанды жетістікке жеттіңіз? Қазақстанның екі дүркін күміс жүлдегерімін. Халықаралық жарыстарда өнер көрсеттім. Ең басты жетістігім шәкірт тәрбиелеймін. Жарайсыз, сізге көп-көп рахмет. Саған да рахмет. Ал Айару, Іңкәрға қалай жатығатынымызды көрсетейік. Көрсетейік. Дайынсың ба? Дайынмын. Thank you.
Балақайлар, мен сияқты сырғанауларым келсе, үйірмеге жазылыңдар. Уақытты пайдалы өткізіңдер. Заманауи мәнерлеп сырғанаудың төрт түрі бар. Жалғыз сырғанау, жұптасып сырғанау, спорт билері және синхронды сырғанау. Сонымен қатар негізгі 6 секру түрі де бар. Оның бірі аксель деп аталады. Спортшы алға сырғанап, айнала секрет. Аксель деп норвегиялық мәнерлеп сырғанаушы Аксель Паульсенаның құрметіне арнап қойған. Ал бір орында айналу винт деп аталады. Сендер білесіндер ме, мәнерлеп сырғанаудың отаны Нидерланд мемлекеті екен. Бастапқыда бұл спортпен тек ерлер ғана айналысыпты. Инкар, бүгінгі жаттығу саған ұнады ма? Я, маған қатты ұнады. Мен де осы үйірмеге қатысым кетті. Онда біз сені күтеміз. Достар, сендер де үйірмеге қатысып, спортпен шұғылдандар. Инкар, Аяру екеумізден саған сыйлық бар. Қандай сыйлық? Рахмет, Аяру. Қандай әдемі. Енді бұл сөмкеге әдемі киімдерімді салып, бір жерге ұстап барамын. Достар, бізбен бірге болғандарына рахмет. Қош сау болыңдар. Уақытым көп менде.